Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Біз өмірімізде күнделікті бір жаман қасиеттерімізден арылғымыз келіп, жақсы қасиеттерді бойға сіңіруді қалап сол нәрсеге ұмтыламыз. Бірақ одан ешқандай да бір нәтиже шықпай жатады. Біреу ұйқыдан ерте тұрғысы келеді, бірақ тұра алмайды. Енді біреу ішімдікті қоямын деп талпынады да, бірақ тастай алмай жатады. Немесе дұрыс күн тәртібін жасап, өмірін өзгертуге талпынады, бірақ одан айтарлықтай нәтиже ала алмай, қайтадан бас баяғы қалпына түсіп жатады. Және тағысын тағы басқа. Бұндай кезде не істеуіміз керек? Қайтсек дұрыс адамша өмір сүріп, дұрысталамыз. Осы сұрақтар бәрімізді мазалауы анық. Сіздерге осы сияқты мәселелерді шешу үшін төмендегідей бір исламның дана кісінің ұсынған кеңестерін келтіргім келіп отыр. Осы жерде айтылғандардың түп мағынасын түсініп, соған амал ететін болсаңыз, жоғарыда айтылғандай мәселелердің шешімін табуыңызға сенімдімін. Ал онда әлгі дана кісінің кеңестерін тыңдайық. Күндердің бір күнінде ислам өмірінде бір өте дана кісі былай деген екен. Кімде-кім алтын нәрсені амалға асырғанымен, алтын нәрсені тәрк ететін болса, оған амалының пайдасы тимейді. Яғни, одан нәтиже шықпайды. Яғни, кімде-кім 6 түрлі нәрсені амалға асырғысы келіп, оның қасындағы 6 түрлі нәрсесін тәрк ететін болса, одан ешқандай нәтиже шықпайды дейді. Оның біріншісі, Алладан қорқамын дегенмен күнәдан сақтанбайды. Яғни, мен Алланың азабынан қорқамын дегенмен, егер ол күнәлерден тыйылмаса, оған Алладан қорқамын деген сөзінің пайдасы тимейді. Екіншісінде, бір нәрседен үміт етеді, бірақ талап қылмайды. Яғни, мен Алланың сауабынан үмітім бар, дейді, бірақ ізгі сауапты істер істемейді. Онсыз құр сөзінің пайдасы тимейді. Үшінші кезекте, бір нәрсені істеуге ниеті бар, бірақ ұмтылысы жоқ. Жүрегімен ізгі істер істеумен қайыр жасауды ниет етеді, бірақ соларды істеуге уақыт алмайды. Мұндайда құр ниеттің ешқандай пайдасы жоқ. Төртінші кезекте, дұғасы бар, бірақ талпынысы жоқ. Алладан жақсылыққа бассауын тілеп, тауфиқ сұрағанмен, бірақ өз әрекет етпесе, оған дұғасының ешқандай пайдасы тимейді. Алла Тағала жақсылыққа бастап оған тауфиқ беру үшін өзде ұмтылу керек. Ол жайында Аллах Тағала қасиетті кітабында былай деген. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Біздің жолда талпынып, күш салғандарды әлбетте тура жолдарымызға саламыз. Сөзсіз Алла Тағала жақсылық істеушілермен бірге. Анкабут сүресі 69 аят. Яғни, сондай бізге итаат ету жолында және дін жолымен жүру жолында әрекет етіп, талап қылса, біз оған тауфиқ беріп, оны жақсылыққа жетелейміз деген сөз. Бесінші кезекте, Алладан кешірім сұрайды, бірақ өкініш білдірмейді. Алла күнәмді кеш дейді, алайда жасаған күнәсі үшін іштей өкінбейді. Өкінішсіз, құр ғана Алла кешір деген сөзінің пайдасы болмайды. Алтыншы кезекте, көрінеуде жақсы, бірақ жасырын кезде емес. Яғни, көзге түсетін жерде жүріс тұрысы, әрекеті жақсы, дінге қайшы емес. Алайда оңаша кезде елдің көзінен таса қалғанда әрекеті дінге қайшы. Оның көрінеуде жақсы болуы пайда келмейді дейді.
Осы аталмыш 6 нәрсеге қосымша 7-ші бір нәрсені айта кетейік. Яғни амал бар, бірақ ықылас жоқ. Алланың бұйырғанын орындағанымен амалдарын тек Алла тағалаға ғана арнамайды. Сондықтан амал ықылассыз болса, оның оған пайдасы жоқ. Өзіне тым сенімді екендігінің белгісі. Міне мұсылман бауырлар, осы 6 түрлі оған қосымша 7-ші түрлі нәрселерден өзімізге мән мағынасына үңілер болсақ, кез келген амалымызды түзетуімізге мүмкіндіктердің есіктері көрсетілген. Аллах Тағала баршамызды жақсылыққа бастасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.